Баршаларыңызға қайырлы күн достар. Бүгін сіздермен өте ерекше дәмді шығатын қатпарлы нан немесе қаттама с мясом, яғни қаттама етпен жасаймыз. Дәмі өте ерекше шығады. Міндетті түрде видеоны соңына дейін көріңіздер. Алдымен бізге сүт қажет, су қажет, тұз қажет және де разрыхитель қажет. Сүтке суды араластырамыз, тұзды қосып, қамыр мен разрыхительді араластыра отырып, жақсылап қамыр илейміз. Қамырымыз өте қатты, өте жұмсақ болмау керек. Әдемі орташа көлемде, жұмсақ қатты болмау керек. Алдын ала фаршты дайындап қойдым, пиязбен турап. Дайын болған қамырымызды 5 немесе қалауларыңыз бойынша 4 бөлікке бөлеміз. Және дайын болған қамырымызды әрқайсысын жеке дара жайып шығамыз. Әрқайсысын жеке дара жайып шығамыз. Дайын болған қамырымыздың арасына бірінші қамырымызды жайып арасына ертілген сары майды жағамыз. Ертілген сары майдың үстіне алдын ала дайындап қойған фаршымызды саламыз. Сонымен осылай слой қып әрқайсысын қамырды қоя отырып, сары май фаршты жаға отырып, әрқайсысын осылай бірінен соң бірін саламыз қамырдың үстіне. Және де ең соңғы қамырымызды әдемелеп жаямыз. Әдемелеп жая отырып, қамырымыздың шетінен жаймендеп ораймыз. Орап болғаннан соң жартылай бөліп, қаттаманың қамыры сияқты жақсылап ораймыз. Қаттаманың қамыры сияқты жақсылап ораймыз. Және де осы дайын болған бізде 2 қаттама нан шығады. Қатпарлы нан, қаттама, етпен, өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша, начинкасына қалауларыңыз бойынша салсаңыздар болады. Және дайын болған осы қатпарлы нанымызды, яғни қаттамамызды холодильникке қоя отырып, бір жарты сағат, 1 сағатқа дейін холодильникке қойып, дайын болған қамырымызды осылай аз-аздан кішкене оқтаудың көмегімен жаямыз. Және де үстіне жұмыртқаның сарысын жайып, өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша, негізгі печкаларыңыздың градусына қарай 1 сағат немесе 45 минут печкаларыңыз градусына қарай пісіреміз. Міне қатпарлы нанымыз дайын болды. Астарыңыз дәмді болсын. Және де осыны кеңес беремін дайындап көрулеріңізге. Өте дәмді, ерекше және де қатпарлы болып шығады. Отбасыларыңызға дайындап көріңіздер. Ас болсын.